15 жыл бойы Қазақстаннан ұрланған көліктердің тек 30% ғана елге қайтарылған. Себебі ТМД елдер арасындағы келісім дұрыс жұмыс істемеді. Бүгін мәжілістің жалпы отырысында ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев осылай деді. Қатысушы өзге елдерде өзгерістермен толық келісіп отыр. Көлік ұрлап сататындардың саны күн санап артып барады. Баукеспелер әсіресе қымбат машиналарға құмар. Ол жасын бірден шекара асырып сатып, қылмыстың ашылуын қиындатып қояды. За 2018 год мы уже 2018 жылы шекарадан 68 көлік заңсыз өткізілмек болған. 2019 жылы 91 көлік, ал 2020 жылдың 4 айында ғана 50 автокөлікті сырттан заңсыз кіргізбек болған. Яғни статистика өте жылдам өсіп жатыр. Қолды болған көліктерді жылдам анықтау үшін 5 мемлекет бірігіп ортақ база құрып жатыр. ТМД-нің өзге елдері де бұл құжатқа қосылмақ. Ол жерде ұрланған жол көлік оқиғаларына тап болған сырттан кіргізілген көліктер туралы ақпарат толық қамтылады. Осылайша кез келген көлікті іздеу, ол туралы ақпаратпен алмасу едәуір жеңілдейді. Енді ереже бойынша сұрау салуды орындауға бір ай ғана уақыт беріледі. Сондай-ақ сұрау салу бойынша ақпарат сұндан бас тарту үшін нақты негіз қажет. Сонымен қатар хаттамада жол көлік, өрт және табиғи апаттан зардап шеккен автокөліктер туралы мәлімет беру, кеден орындармен ақпарат алмасу және бір жыл ішінде сұрау жоқ автокөлік қай жерде анықталса, сол мемлекеттің меншігінде қалдыру мәселелері қарастырылады. Ұрлаған көлікті бөлшектеп сайман ретінде сататындарға да тосқауыл қойылады. Енді ескі бөлшек сату үшін арнайы құжатың болуы шарт. Яғни ескі автобөлшектер жиі тексерілетін арнайы дүкендерде ғана сатылады. Ескі қосалқы бөлшектерін тапсыру үшін оның қай көліктен шешілгенін дәлелдеп, өзінің жеке құжаттарын да көрсету керек. Осыдан кейін біз нарықта қандай көліктің бар екенін және оны сатуға кімнің қойғанын біліп отырамыз. Статистика бойынша Қазақстаннан ұрланатын көліктердің 80% Ресей асады екен. Соңғы 27 жылда іздеу жарияланған 5 көліктің біреуі ғана табылған. Сондықтан үкімет тарапы да депутаттар да заң жобасын барынша жетілдіріп, жылдам қабылдау керектігін алға тартты.